президенттің реформаларын орындауға кіріскен депутаттар жаңа қазақстан атты топ құратын болды мәжілісмендер келесі аптадан бастап өңірлерде аралауға шықпақ бірақ ауыл аймаққа жалғыз барғылары келмейді халық қалаулары қасына министрлерді ертіп алуға ниетті олар үкімет мүшелеріне осындай ұсыныс жасады халықтың мәселесін жылы кабинетте емес ауыл мен ауданға барып тыңдағанда ғана шешіледі дейді мәжіліс депутаттары бір ай өтті үкімет өз деңгейінде еңбектеніп жатқан болар бірақ ол жөнінде халқымыз хабарсыз үкіметтің іс әрекеттері адамдарға түсінікті ашық болуы қадамдары азаматтар азаматтармен мен ақылдаса отырып қабылдануы шарт алдыңғы өкіметтің басты проблемасы өздерінің іс қадамдарының логикасын бағыт бағдарын қоғамға түсіндіре алмады жабық стилде жұмыс істеді депутаттармен бірге облыс аудандарға шығыңыздар халықпен бірге ақылдасайық мәжіліс депутаты жұмыссыздықты шешпейтін жобаларға мемлекеттік қаражатты жұмсауды тоқтату керегін айтты мәселен ажыл демократиялық партиясы мемлекеттік жұмыспен қамту бағдарламаларының тиімсіздігі мәселелерін бірнеше рет көтерген әзірленген бағдарламалар мен ұсынылған әдістер жеткілікті жұмыс орындарын құру бойынша нәтиже берген жоқ бұл ретте осы мақсаттарға арналған шығыстар жылдан жылға ұлғайып келеді главной задачей должно стать повышение благосостояния наших граждан былтыр 10 жылда халықты жұмыспен қамтудың бірнеше бағдарламасы әзірленді оған 150 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалды бұл ретте жоспарланғаннан 4-5 есеге аз жұмыс орындары құрылды жұмыс орындары осы шығындарға сәйкес құрылып жатқан жоқ Көпнесе уақытша жұмыс орындары құрылып жалақылардың төмендігі немесе басқа да критерийлерге байланысты халық үшін тиімсіз болып шығады раманқұловтың айтуынша мемлекеттік бағдарламалар арқылы жұмысқа орналасу кезінде жиі кездесетін проблемалар бұл қызметкерлердің қабілетсіздігі өтініш берушінің жұмысқа орналасуына қызығушылық танытпауы ал нақты жұмыс орындарын ашу үшін жаппай кәсіпкерлікті дамытып әрбір адам мемлекеттің көмекті күтпей өз ісін ашу керек деп есептейді мәжілісмен әлихан файсханов асылбек махалбаев отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі